Алло, такси «Вояж», сізге қалай көмек бере аламын? Алло, такси «Вояж», чем могу вам помочь? Алло, иә, мен Гагарин жетінші үйге көлік шақырсам деп едім. Алло, да, я бы хотел вызвать такси на Гагарина 7. Жақсы, сіз қайда баруыңыз керек? Хорошо, ваш пункт назначения. Куда вы едете? Мен автовокзалға барамын. Я еду на автовокзал. Сіздің телефон номеріңіз? Ваш номер телефона? 467 448 632. 467 448 632. Сізде үлкен жүк бар ма? Неше сөмкеңіз бар? Сізге шағын автобус керек пе? У вас имеется громоздкий багаж? Сколько у вас сумок? Вам прислать мини-автобус? Менде екі чемодан мен бір қорап бар. Мен оларды үлкен жүк салғышқа салуым керек деп ойлаймын. У меня два чемодана и коробка. Боюсь, что мне придется положить их в большой багажник. Жақсы, сіздің көлігіңіз сағат 17:00-де келеді. Біз сізге хабарласып, машина келгенде айтамыз. Понятно, ваша машина приедет ровно в 5 вечера, но в любом случае мы вам позвоним, когда она подъедет.